Қазақстандық ардагерлердің заң шығаруға қатысу белсенділіктері жоғары. Бүгін Астанада бейбітшілік және достық миссиясы тақырыбында екінші күн өтіп жатқан халықаралық ардагерлер ұйымының өкілдерінің Қазақстандағы әріптестеріне берген бағасы осындай болды. Аталған ұйымның құрамы ұлғайды. Жалпы ардагерлер құқын қорғау жолындағы халықаралық консультативтік комитеті құрамына бірнеше елдің ардагерлер кеңесі қосылды. Осылайша оңтүстік шығыс Еуропа елдері үшін Белград қаласынан жаңа бір өкілдік ашылатын болып шешім қабылданды. Негізінен бүгінгі басқосуда әр елдің ардагерлер ұйымдары өз тәжірибелерімен бөлісті. Я думаю, что такой опыт пригодится для других стран. Менің ойымша, мұндай тәжірибе басқа елдер үшін өте қажет, әсіресе Еуропа елдері үшін. Өйткені ол жақта заң шығару және оған қатысып белсенділік таныту оңай шаруа емес. Сол себепті қазақстандық тәжірибеге сүйенетіндер болады деп есептеймін.